22-23 қаңтарға қараған түні алматылықтар қатты жер сілкінісін сезінген болатын. Ұлттық ғылыми сейсмологиялық бақылау және зерттеу орталығының мәлімдеуінше жер сілкінісінің эпицентрі Алматы қаласынан 264 шақырым жерде, оңтүстік шығысқа қарай Қырғызстан мен Қытай Халық Республика шекарасында орналасқан. Қаза тапқандар болған жоқ, алайда зардап шеккендер бар. Жер сілкінісін еліміздің Астана, Алматы, Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Жетісу және Қарағанды облыстарында да сезілген. Өңірде жойқын жер сілкінісінің болу қаупі бар ма және табиғи апат кезінде өзіңізді қалай қорғауға болады? Әріптесім Нұртас Қайролдаев біліп қайтты. 23 қаңтарға қараған түні Алматы тұрғындары мен қонақтары қатты жер сілкінісін сезінген болатын. 5 балды құраған жерасты дүмпулері салдарынан 44 азамат медициналық көмекке жүгінген. Аталмыш оқиғаға байланысты Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайыловтың төрағалығымен үкіметтік отырыс өткізілді. Айта кетейік, Алматыда төтенше жағдай жарияланған. Қазіргі таңда құтқарушылар мен дабыл жүйесі жедел әрекетке дайындық үстінде. Сондай-ақ психологтарды тарта отырып, жедел телефон желісі ұйымдастырылған. Бұл дүмпулерді жерлестеріміз де сезінген. Сол себепті сейсмикалық қауіпті аймаққа жататын Өскемен қаласы үшін қауіпсіздік мәселесі өзекті болып тұр. Алматыда болған жер сілкінісі оңтүстік және шығыс Қазақстан үшін, оның ішінде Өскемен қаласы үшін сейсмикалық қауіпсіздік мәселесінің өзекті екенін көрсетті. Өскемен қаласының тұрғын үйлерінің көпшілігі 2005 жылға дейін тұрғызылған. Ол кезде біздің аудан сейсмикалық қауіпті аймақтардың қатарына кірмеген болатын. Енді сейсмикалық картаның өзгеруіне байланысты біздің қаламызда 7 тіпті 8 балдық дүмпулер болуы мүмкін. Жер сілкінісін алдын ала болжауға болмайды, дегенмен біз қорған аламыз. Біздің басты байлығымыз балалар, сондықтан әлеуметтік маңызы бар стандарттың құрылысын қадағалауымыз керек. Александр Хапин тұрғын үй салмас бұрын оның орналасқан жерін зерттеп алған дұрыс дейді. Крупный район. Өскемен қаласы таулы аймақта орналасқандықтан жер қабаты қатты. Мәселен, драма театр аумағында көп қабатты үйлер көптеп салынып жатыр. Сәйкесінше жер қабатына түсетін салмақ артады. Салдарынан жер асты суы көтерілуі мүмкін. Егер 7 балдық жер сілкінісі болса, осы аумақта ол 8 балға жетеді. Сондықтан үй салатын кезде олардың жалпы саны мен орналасатын жеріне мұқият болу керек. Мамандардың айтуынша, жер сілкінісінің қашан болатынын дәл анықтау мүмкін емес. Алайда тәуекелдерді азайту үшін аймақта бірқатар шаралар қолға алынған. Мәселен, өңірде 13 жер сілкінісін анықтайтын сейсмикалық датчиктер орнатылған. Оның 10-ы Өскемен қаласында, 3-і Самар, Қатонқарағай және Алтай аудандарында. Бұл датчиктер жер бетінен 30 метр тереңдіктегі қандай дүмпулердің бар екенін анықтай алады. Сонымен қатар азаматтық қорғаныс заңына сәйкес әрбір мекеме өз нысандарында 90 сайын сейсма жаттығулар өткізуі қажет. Қажет болған жағдайда біз өз тарапымыздан көмек көрсетеміз. Бүгінгі күнгідегідей мектепте сейсма жаттығу балалардың арасында өткіздік. Осы алдымызда Алматыда болған жер сілкінісі өкінішке орай халықтың қалай әрекет етуге дайын емес екендігін көрсетті. Алайда біз бұл жұмысты қарқынды, тұрақты жүргізіп жатамыз. Сондай-ақ жер сілкінісі кезінде адам шығынының алдын алу мақсатында төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері мектептерде және әлеуметтік маңызы бар мекемелерде эвакуациялау жүйесін тексеруді қолға алған. Біз 11-ші класс болғандықтан төмен класының оқушыларына көмектестік. Бәрі жақсы болды, оқушылар паника ұстаған жоқ. Бізде барлығы ойдағыдай өтті деп ойлаймын. Және де жарақат алған ешкім болған жоқ. Біздің сынып жетекшісіміз Мамедқалиева Гүлім Мейрамбекқызы сынып сағатында сілкіністе қауіпсіз орындарды тез табуды, ішкі қабырғада қауіпсіз орындарды бөлменің ішкі бұрышында есік жақтауларының ортасында тіреуіш ашаларының жанында тұруды ескертеді. Ең бастысы сабыр сақтап, үрейсіз әрекет ету. Сала мамандары тұрғын үйлерді аралап, арнайы жадынама қағаздарын таратуда. Жер сілкінісі кезінде ең бастысы дүрбелеңге салынбау керек дейді мамандар. Нұртас Қарылдаев, Асхат Ордыбаев, Алтай Ақпарат.